Қымбатты көрермен, студиямыздың төрінде елімізді жаяу аралап шыққан саяхатшы ақсақал, ұлытаулық атамыз Сәрсенбай Қотырашев ата. Ата, қайырлы таң, студиямыз қош келдіңіз. Армысың, Қазақстаным. Республика күнімен құттықтаймын. Ай, бәрекелді. Сәрсенбай ата, сапарыңыз сәтті аяқталыпты, құттықтаймыз. Осы сапар барысында бізге сіз қонаққа келіп кеткен болатынсыз. Қалай өтті жалпы сапар? Қандай қиыншылықтары болды? Қандай қызықтары болды? Бөлісе отырсаңыз. Сапарым ойдағыдай әуелі Алланың берген қуаты, екінші халқымның қолдауының арқасында күннен-күнге ширап ертерек бітірдім. Күн сумай тұрып ертерек бітірдіңіз. Енді бейнесіз еңбек жоқ дейді. Ол болып тұрды, олсыз болмайды. Жүре жүзелетті дейді ғой көш. Бізде бірлі жарымды тас жолдарымыз әлі жөнге келген жоқ. Болашақта жөнге келеді деп, одан да тәуір дәрежеде болады деп сенем. Тамаша, жолдан қиналдыңыз ғой? Жолда кереметтерек қиналған жоқпын. Қиналатын жерде де болды. Әсесе жезызған Қызылорда трассасы. Ескі аспалт, тозығы жеткен. Ескі грейдер, осы жерде көбірек қиналдым. Одан кейін бізде жаңағы Шымкенттен асқаннан кейін Түлкібас ауданына кіргенде сол жерде қиналдым. Содан кейін жолда қиналған жерім Аягөздің төңірегінде. Аспалттар тозығы жеткен, шебен төсеген, әрі шебен сол жерде де. Басқа жолдардың бәрі жақсы, ыңғайлы жүруге. Мынау батыс Қазақстан жағында жол тар, сол жерде. Басқа жерден қиналған жоқпын. Сапарым сәтті аяқталды. Қуаныштымын халқыма, еліме. Мен ойлаймын, атамыздың саяхаты бір жағынан жалпы Қазақстанның жолын сапасын баға беруге сондай бір керемет саяхат болды деп ойлаймын. Өзіңіз айтып отырсыз, Қызылорда Жезқазған тас жолы жаман деп. Ол негізі бастапты. Жаяу жүргінші емес, ол жерде көлік жүргізушілер де қиналады. Сондықтан, сіз ол жерде өткеніңіз өзі бір үлкен ерлік. Енді күннің қолайсыздығы кедергі жасаған жоқ па? Боран, жаңбыр. Қолайсыздығы кедергі жасаған жоқ. Әлгі алдымнан батыс Қазақстанға келгенде 25 метр секундына жел соққанда көп тежелдім. Күнде орташа 40 шақырым жүретін, сол жерде бір рет 17 шақырым зорға жүрдім. Желдің қаттылығы сондай. Ұшақтарда ұшпай қалады ғой ол жерде, үлкен ұшақтардың өзі, кішкентай түгілі. Яксор, одан да үлкен самолеттер ұшырмайды. Сол кезде бір тежеліс болды. Енді ауыр айына былай деп айтар бермейміз, Алланың жаратқаны. Ал енді ата, қиын сәтте жоқ, тоқтаймын мен осымен қайтайын деген ой болды ма? Ондай ой болған жоқ. Бастағанның аяқтау ер азаматтың парызы. Жолдан қайтқан ол ұят. Мен үшін. Жолдан қайтпақты көріп, жаңағы халықтың қолдауының арқасында, Алланың берген қуатының арқасында жігерлерім күннен күнге шапшаңдығымды қосып, ширап жүріп отырды. Тамаша. Алла күш қуаттан айырмасын. Енді ата айта қойыңызшы, бүгін енді Мереке Республика күні. Енді жалпы нәтижесі қалай болды? Қазақстан бойынша неше шақырым жүрдіңіз? Алтайдың ішінде Қазақстан көлемінде 8000 шақырым. 8000 шақырым? Мәссаған. Керемет. Көлікпен қанша сағатта жететін жер? Шамамен? 8000 шақырым ба? Ол бірнеше күн жүресің. Бірнеше күн ба? Сағат емес. Сағат емес қайда? Мұна Мәскеу, Алматыдан Мәскеуге 3000 шақырым, 3500 шақырым сана. Мәскеуге барып келіп, қайтып келгенмен бірдей. Және тағы да Қарағандыға. Қанша ай жүрдіңіз? 6 ай жүрдім. 6 ай жүрдіңіз. Наурыздың 31-де бастадым, 42-тің 30-ында аяқтадым. Мәссаған. Ата, сізге бас ию керек. Алда қандай жоспар? Қай жерге тағы да сонда саяхатқа шығасыз ба? Алда Алла қаласа әлемді айналып шығып жаяу. Әлемді айналып шығып? Әлемді айналып шығып. Әлемді айналып шыққанда алдыма қоятын мақсатым. Қазірден бастап. Әлі өзгерістер болады.
әрінде өзі толықтандырам. Бүкіл халықтың бейбітшілігін, достығын нығайту. Бәріміз пендеміз, бәріміз адамның ұрпағымыз, бәріміз туысқанбыз. Дұрыс айтасыз. Бір неден шыққанбыз, сондықтан біз әрқашанда адамгершілікпен өмір сүріп, достықпен, сыйластықпен өмір сүреміз. Достығымыз нығая берсін, туыстығымыз нығая берсін. Біз әрқашанда бауырымыз, жалғызымыз, жақын бауыр тартып, сыйласып, өмір сүрейік деп бастап, соған шақырам. Одан басқа қазақтың бар екен, қазақ ұлтының бар екен, қазақ ұлтының тарихы сондай екен. Мұқты екен. Жүрген жерімізге насихаттап, түсіндіріп өту. Тамаша, мақсатыңыз биік екен, аға, ата. Ал енді ата, осы Қазақстанды шарладыңыз ғой. Әр өңірдің, не дейді ана, әр елдің салты басқа, иті қарағасқа дегендей, әр өңірдің тұрғындарынан қандай бір өзгешелік ерекшеліктер байқадыңыз? Жағдайлары қалай екен? Мынау Қазақстанда тұратын барлық халық, тек қана қазақ емес. Сондай дархан. Мен жолда бейнет көрген жоқпын. Дархандығының арқасында тамағы уайымдаған жоқпын, жататын жерін уайымдаған жоқпын. Бәрі қонақ жайлықпен қарсы алып, құрмет көрсетіп. Жолда кетіп бара жатқанда тоқтап, сәлем беріп, суретке түсейік деп. Суыңыз бар ма, тамағыңыз бар ма, қарныңыз ашып қалды ма? Бізде бар. Ауылға таяқ қойғанда алдымнан шығып, біздің үйге қонасыз, біздікіне жүріңіз. Келесі келіп, біздің үйге түсіңіз, монша жағып қоямын. Қонағасын дайындайын. Мал сойым дегенде сөздерді айтты. Ырзалығымды білдіріп, мен бірінші шақырған үйге барам. Кешір. Ниетіңді қабыл алдым. Қонақта, үйде қонақта болды деп сезін. Өкпелеме. Бірінші шақырып қойған үйге барам. Қабыл болсын ниетің деп, ырзалығымды беріп отырмын. Тамаша. Қонақ жағы соншалықты. Мынау өзімізден басқа ұлттардың жаңағы өзбектердің, Кавказдардың шайханасын тайылғанда алдымнан шығып қожайыны, ас базарын ертіп шығып, құрметтеп қарсы алып, қолыңызды шай ішіңіз, қазір ас дайындаймыз, жататын бөлмеңіз дайын, моншамыз жанып тұр, жағып қойдық, демалып сынығып, таңертең өзіміз шығарып саламыз, айтқан уақытыңыз деп құрмет көрсетіп отыр. Ата, сіздің инстаграм парақшаңызды ашып, мінекей бейне жазбаны көріп жатырмыз, сізді құрметтеп, қаншама адам күтіп алып жатыр. Сапарыңыз өте қызықты өткен сияқты, иә? Бұған себепкер болып отырған мәдениет спорт министрлігінің қарамағындағы туризм спорт бөлімі. Солар алдын ала облыс орталықтарында спорт комитеттеріне хабарлап, біздің біз қолдау көрсетіп жатырмыз. Сіздерді дұрыстап, құрметтеп қарсы алыңыздар, облыс болып, аудан болып деп. Солар алдын ала дайындық жасап, әсіресе бірінші мені қарсы алған Қарағанды облысының территориясынан шықтым ғой. Қызылордаға келгенде, Қызылордада Фахриддин деген азамат бастаған қолөнер шеберлері телестудиясымен, ақынымен, қолөнер шеберлерімен, әкімшілік тарапынан адамдар жедел жәрдем көмек көрсететін мәшинесімен қарсы алды, құрмет көрсетті. Содан үлгі алып, бүкіл облыс орталығында сөйтіп қарсы алды. Нанмен, ақпен, маймен, айранмен, сүтпен, қымызбен, қымыранмен, шұбатпен. Ең қымбат деген қонақ үйлерін апарып орналастырып, құрмет көрсетті. Көшеде жайып жүргізген жоқ. Қалаға таялғанда алдынан шығып жаңағындай қарсы алып, арбамды мәшинеге салып, қонақ үйіне апарып қойып, өзімді мәшинемен телестудияға, музейге, кездесетін жерлерге, пресс-конференцияға, радио-телевизияға мәшинемен апарып құрмет көрсетті. Жайып жүргізген жоқ. Күшті. Шығарымды жаңа арбамды қалан шетінде трассаға шығарып салып,
құрметтеп шығарып салып отырды. Ой, қандай тамаша. Сондай қонағызбен сондай құрмет көрсетті маған. Ырзам халқыма. Жақсы, керемет. Я, бұл тәуелсіз еліміздің арқасы. Дұрыс қой? Не. Тәуелсіз еліміздің арқасы. Қонақжай дарханлығының арқасы. Басқа мемлекеттерде мұндай қонақжайлық жасамайтын шығар. Біздің дарханлығымызға ешқандай ұлттың дарханлығы жете алмайды. Оны ертеде естідім. Неміс халқының ақсақалдары, шешен халқының ақсақалдары, кәрістердің ақсақалдары әңгіме қып айтып отыратын. Егер де қазақтай дархан ұлттың қолына түспегенде, біз тұқымыздан тұққалындай жойылып кеткен болар едік. Аш, тоңып келгенде, аузындағы нанын бөліп беріп, айранын бөліп құйып беріп, тоңық баласың, өліқ баласың деп, үстінде көрпесін жауып, сөйтіп бізден алып қалған. Бас қолтығында ешқандай жасай алмайсыз. Мәңгілік қазақ халқына, қазақ ұлтының алдында қарыздарымызды жинайды. Сол айтқаны рас екен. Көзім жетті осы сапарында. Тамаша. Бүгін ұлттық мереке, республика күні. Дәл қазір біздің барша көрермендерімізге сізден бір жақсы тілек болса. Бүкіл барша Қазақстанның тұрғындарына шын жүректен мерейім құтты болсын, ұзағынан сүйіндірсін. Халқымыз бейбіт өмір сүріп, өркендеп, өсіп, көркейіп, бүкіл дүниенің алдында үлгілі үлкен мемлекет болсын деп тілеймін. Ой, әумин. Бірінші Алладан барша азаматтарға, Қазақстанның тұрғындарына Алладан қуат тіле сұраймын. Екінші жанұяларына ырысын есуе берсін. Еңбектері жемісті болсын. Тапқан табыстары игілігіне берсін. Халықтың игілігіне берсін. Ымыра-біршілігіміз азырамасын. Тек қана сыйластықпен өзіміздің қолөнерімізді дамытып, отандық өнімдерді молырақ шығарып, экономиямызды дамытып, әл-ауқатымызды дамытып, көтеріп, барлық мемлекеттердің алдында үлгілі ұлт, үлгілі мемлекет болайық. Тамаша, аумин. Айтқаныңыз келсін, ата. Айтқаныңыз келсін, ата. Иә, сізге де, ата, біздің ұжымның атынан тек қана жақсылық тілейміз, зор денсаулық, үйстіп үлгілі болып, тың болып жүре беріңіз әрдайым. Бұйырса, жоспарлап жатқан әлемдік саяхатыңыз іске ассын, бәрі сәтті болсын, біз әрдайым сізді қолдауға дайынбыз. Сол себептен рахмет көп-көп сізге және студиямызды күтеміз тағы. Рахмет, ата. Құрмет көрсеткендеріңе. Рахмет. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Амин. Халыққа еңбек етуден жалықпаңдар. Рахмет, ата. Айтқаныңыз келсін. Амин. Таң студия бағдарламасының барлық шығарылымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып лайк басыңыздар.